Зейнетақы қорының салымшылары жыл басынан бері тиісті қаражаттарын өз игілігіне жұмсап келе жатыр. Бүгінде қордағы қаражаттың қандай көлемі беріліп үлгірді, негізінен қандай мақсаттарға жұмсалып жатыр, оның ішінде баспанаға жұмсалғаны қанша, және тұрғын үй нарығындағы бағаның шарықтауына аталған салымдарды пайдалану қатысты ма, қатысы бар ма, жоқ па, дәл осы мәселені өздеріңізбен талқылайтын боламыз. Сіздермен бірге басты тақырып және Мейрамгүл Мәдәлі. Бүгін бізбен тікелей байланысқа шығып тұрған қонақтарымызбен таныстыра кетейін. Жансұлтан Матай, Отбасы банкі акционерлік қоғамы орталық филиалының директоры, және Серікжан Мергенбаев, тұрғын үй құрылысы бойынша тәуелсіз сарапшы. Қайырлы кеш. Алдымен өзіңізден бастайық. Мынау тұрғын үй жинақтаушы банкі, құрылыс банкі қазір Отбасы банкі деп аталады. Көрермендердің есіне сала кетейік, енді мен ойлаймын, бұл мәселені барлығы білет деп, иә. Дәл қазіргі күнде мынау жинақталған зейнетақы қорынан қанша көлемде қаржы беріліп үлгірді? Бұл қаржыға қанша азамат баспаналы болды? Осы жайында айта кетсеңіз. Басынан бірінші енді айтып кету керек, осы жұмыс басталғаннан бері, 23 қаңтардан бері, бүгінгі таңда 183539 адам осы арнайы құрылған ЕНПФ отбасы кезет порталына өтінім берді. Оның 95049 адамына бүгінгі таңда ашқан арнайы есепшоттарына қаражаттары келіп түсті. Егер енді соны ары қарай тарқатып қарайтын болсақ, ол кезде осы берілген мақсаттарына қарай берілген өтінімнің ішінде 38% бұл пайыздық үлес күнделікті өзгеріп отырады. Бүгінгі таңда осы 38%, яғни бұрын алынған ипотекалық не қарызды өтеуге жұмсағысы келіп отыр, соны көрсеткен. Және де 25%, яғни осы ипотекасыз, яғни тікелей тұрғын үйді, тұрғын пәтерді сатып алуға жұмсаймыз деп көрсетіп отыр. Және де бүгінгі таңда 19% өтінім берген адамдар, 19% сол зейнетақы қорындағы жинақталған қаражатын жақын туысқандарына береміз деп сондай мақсатты көрсетіп отыр. Және 8% осы зейнетақы қорындағы жаңа қаражаттарын Отбасы банкінде әрқай ипотекалық несие алу үшін алғашқы жарна ретінде пайдаланамыз деп тұр. Одан кейінгі енді 4% жаңағыдай басқа екінші деңгейлі банктерден алғашқы жарна ретінде пайдаланып ипотека аламыз деп отыр. Қалған қайта қаржыландыру, яғни сосын жеке тұрғын үй салу деген, олар 1-2% үлестері сондай болып тұр. Осы, егер бай... Енді қараңыздаршы, негізгі мәселе қазіргі уақытта мынау сұраныс көбейді, иә. Осыған байланысты пәтерлердің құны өсіп кетті деген бір түсінік қалыптасты. Енді бұл жайында біздің әріптестеріміз де жазып жатыр. Мынау бұқаралық ақпарат құралдарының бірінде жарияланған мәліметке сәйкес, егер мысалы әсіресе Алматы қаласы және Нұр Сұлтан қаласы, сонымен қатар Шымкент қаласында дейді, осы өсу байқалады. Мысалы, егер бұрын-соңды бір бөлмелі пәтердің бағасы шамамен 12 миллион теңгенің шамасында болатын болса, соңғы уақытта ол 14 миллионға дейін көтерілгені көрсетілген. Және екі бөлмелі пәтердің бағасы, мәселен, 14 пен 16 миллион теңгенің көлемінде болатын болса, қазір 19 миллионнан жоғары көлемде сатылып жатыр дейді. Е? Енді осының жаңағы зейнетақы қорынан тікелей ақша бөлінуі себеп болу мүмкін ба жаңағы пәтердің бағасының өсуіне? Сізге арналған, айта беріңіз. Енді біз енді күнделікті осы жұмыс айналасында жүріп жатқаннан кейін, жалпы осы жылжымайтын мүлік нарығы осындай зейнетақы қорынан ақша бөлінеді деген күтілімнің негізінде сатушылардың бағаны өсіргені ондай бар, ондай фактілер енді статистикалық мәліметтерде оны растап тұр. 20-шы жылдың желтоқсан айымен осы 21-шы жылдың қаңтар айын салыстырып қарағанда жалпы бағалардың 5%-ға өскенін көрсетіп тұр. Яғни бұл бір нәрсені айтып кету керек, бұл яғни жаңағы жарнамада белгіленген, көрсетілген, сұрап отырған бағалар емес, нақты осы желтоқсан айымен салыстырғанда жүргізілген мәмілелер бар, келісім шарттар, яғни нақты сатып алған кездегі бағалар
желтоқсан қарағанда 5%-ға өсіп отыр. Менің айтуымша, жалпы көптеген сарапшылардың айтуынша, бұл жаңа биржадағы сауда сияқты күтілімнің негізінде сатушылардың күтілімі осындай ақша көп келеді, сондықтан біз осы қымбаттатсақ деген ойға сәйкес қымбаттау байқалады. Әрине, бұл бірақ шындап келген кезде осы бағаның осылай тұрақты болып қалуына қаражат, осы зейнетақы қорынан бөліп жатқан қаражат, оған қатысушы адамдардың, яғни ондай көп қатты әсер болмайды дейміз. Себебі көптеген енді тәуелсіз сарапшылардың біздің өзіміздің жинақтаған тәжірибемізге сәйкес қарап қарағанда, бұл бағалар 2.90-ның аяғына таман, яғни жаз мезгілінде бұлтырғы бағалардың шамасына қайтып келеді деген болжам жасалып отыр. Жаз мезгілінде. Иә, енді осы тұста тағы да бір сауал туындайды. Жансұлтан мырза, бұл Серікжан мырза, екеуіңізге қатар қойылатын сауал. Мысалы, көптеген азаматтар қазіргі күнде осы пәтерді алу керек па, керек емес па деген ойда жүр да. Енді жаңа өзіңіз айтқандай, болжам расталатын болса, онда мүмкін дәл қазіргі уақытта осы пәтерге жүгірмей-ақ, зейнетақы қорына жиналған ақшаны алуға жүгірмей-ақ, жаз мезгілін күту керек шығар, иә? Бұл бағдарлама бәрібір ұзақ уақытқа созылатын бағдарлама ғой. Шектеулі мерзімі жоқ. Иә. Иә, жаңа зейнетақымен қамтамасыз ету туралы заңға өзгеріс енгізілді. Сәйкесінше, бүгінгі таңда біз басшылық қалып жұмыс істеп жатқан осы ереже бекітілді. Соған сәйкес бұл жерде бір нәрсені ұғыну керек, яғни көптеген әлі де болса да халықтың арасында түсінбеушілік бар шығар. Бұл бағдарламаны ертең белгілі мерзімнің ішінде ғана жұмыс істеп, одан кейін жабылып қалады деген әңгіме жоқ. Яғни өзгеріс енгізілді, яғни осы заңға сәйкес енді бұл осылай жалғасып кете береді. Яғни осы белгілі бір осы жылдың басындағы 3-4 айда, яғни жарты жылда үй алып қалу керек, яғни несиені жауып қалады деген әңгіме жоқ ешқандай. Әрине, бүгінгі таңда несие төлеп отқан азаматтарға ол өте осы тезірек жауып тастап, яғни отбасылық бюджетті салмақты азайту үшін оларға бұл қажетті нәрсе шығар. Бірақ жаңағыдай зейнетақы қорындағы ақшасын есебінен жаңа пәтер алатын кісілерге, яғни үйін кеңіткісі келетін адамдарға кеңес ретінде айтар едім, егер оны әркім өзі шешеді ғой әрине, бірақ сонда болса да асығыстық тек қана осы нарықтағы бағаның одан сайын шарықтауына әкелетін сияқты. Себебі қолдан жасалған сұраныс туып отыр, бірақ бұл сұраныс шындап келген кезде нақты сұранысқа сай емес деп айтуға болады. Яғни бүгінгі таңдағы осы зейнетақы қорындағы ақшаны пайдаланып жеке үй сатып аламын деп отырған кісілердің үлесі ондай көп қатты нарыққа әсер ете қоймайды. Сондықтан қалай болғанда да асықпаған жөн. Өйткені енді тұрғын үй пәтер сатып алу деген нәрсе ол байыппен ақылдасып кеңесіп шешетін мәселе болғасын, бұған асығыстық жасамау керек деген сияқты. Жақсы, Серікжан мырза, сіздің пікіріңізді білгім келеді. Жансұлтан мырзаң айтқан пікірмен қаншалықты қосыласыз? Яғни жаз мезгіліне таман осы қазіргі қалыптасып отырған баға қайтадан бұрынғы қалпына келеді дедік. Жаңа айтып өттік, иә, 5%-ға нақты келісімшарттардың бағасы қымбаттап отыр дедік, иә. Осыған пікіріңіз қалай? Шынымен де мен Жансұлтанның айтқан пікірімен толығымен келісемін. Өйткені біз Қазақстан құрылысшылар одағы және де осы үйлерді салатын бәсекелестікті қорғайтын және дамытатын агенттікпен кеше ғана кездестік. Бұл статистиканы біз де білеміз. Өкінішке орай бағаның шарықтауы тек қана осы екінші тараптан, яғни вторичное жилье сол жақтан көрініп атыр. Ал енді құрылысшылар біз керісінше бағаның көп өспеуін қадағалап отырмыз. Неге десеңіз, өйткені бағаны көтере берсек, біз енді халықтың жағдайын біліп атырмыз. Ақшаны бұл енді жинаватқан ақшалар ғана ертең мезгілде салмасақ, кейін проблемаға түсеміз. Егер біз бағаны көтерсек, онда керісінше біздің материалдарымыз да қымбаттайды. Енді біз керісінше осы материалдар қымбаттамасын деп сауал көтеріп отырмыз.
Сержан Мырза, мына мәселені айтыңызшы, я бұл жақсы дүние деп ойлаймын, я сіздердің тараптарыңыздан осындай бір бастамалардың көтеріліп жатқаны, я бірақ мынау өзіңізге белгілі атауын айтпай қояйын, қазір осы Нұр-Сұлтан қаласындағы ірі құрылыс компаниялардың бірі үш бөлмелі пәтерді осы уақытқа дейін кәдімгі бизнес класстан 41 миллион теңгеге сатып келген болса, соңғы уақытта оның бағасы 48 миллионға дейін көтерілген. Сәйкесінше 2-3 бөлмелі, 2-1 бөлмелі пәтерлерінде бағасы тура солай көтеріліп тұр. Жалпы осы нарықта, әсіресе мынау алғашқы нарықта құрылыс компанияларына қандай да бір баға қою мемлекеттің тарапынан, оны көтерме деп айту, бұл қаншалықты мүмкін, мемлекет расында осындай шарт қоя ала ма құрылыс компанияларына? Кеше ғана біз диалогта болдық, мемлекет тарапынан және өзіміздің тарапынан біз ондай жолмен жүрмеуге деп тырыстық. Неге десеңіз, өйткені бұл ашық нарық, бәсекелестік болу керек. Біз осы бағаны тез шарықтауға жол бермеу керек біз деген ұйғарымға келді. Әрине, мемлекет тарапынан мемлекеттік саясат жүргізіледі, бірақ оны мемлекеттік регуляция дегендей бағаны осындай болу керек екен, дұрыс емес деп болады деп екеумізді келістік. Енді біз осындай сұраныс болғандықтан осынысты одан қарай дамысын және де осы құрышыларға жерді тезірек берген мәселетін көтердік. Егер біз тезірек құрылысты бастасақ, онда жарты жылдан кейін ондай қиыншылық болмайтын шығар деп ойлаймыз. Түсінікті. Сергжан, енді тағы бір сауал осы тұста нақтылай кетейін. Қазір баға айттық, я 5%-ға көтерілді деп, я жаз мезгілінде қайтадан бұрынғы қалпына қайтып оралуы мүмкін ба, әлде керісінше көтеріле ма баға? Баға қайтадан оралса, онда біз мемлекетке айттық, біз құрышылар осы үш ресурстарды бізге енді маңызды деп айттық. Ол материалдық ресурс, ол еңбек ресурсы және де қаржы ресурстары. Мемлекет өзі банктармен сөйлесіп осы олардың мөлшерлемесін төмендету керек құрышылар үшін. Және де осы құрылыс саласындағы еңбек дефицитін жоққа шығару керек, ол жағынан енді бір көмек болу керек мемлекет тарапынан, сырттан арзан жұмысшыларды алып келсек болады. Және де осы құрылыс материалдарының бағасын реттеу керек. Осындай мәселелерді шешсек, онда бұл баға күрт қымбаттамайды. Қазіргі таңда арматураның өзі 40-60%-ке қымбаттауады. Я, бұл шет мемлекеттен алынып келінеді, я, өйткені көбінде Ресейден, я, менің білуімше алынып келінеді. Мұны қалай бағасын арзандатуға болады, саңа өзіңіз айтып өткен құрылыс материалының, арматураның мәселен? Мұның жолы бар ма? Енді біздің ұсынымыз, енді біз құрылыс саласында мезгілдік фактор бар, яғни қыста біз онша қаты салмаймыз. Сондықтан осы арматураны алдын ала сатып алса, бір қоймаларға салса, сосын мезгіл бастаған кезде оны кетінше жеңілдетілген бағамен сатсақ деген ұсыныс жасап жатырмыз, енді ол енді талқылауда. Түсінікті. Жақсы. Жансұлтан Мырза, өзіңізге сауал қойғым келіп отырмын. Мысалы, кеше ғана мен осы отбасы банкінде болдым, және азаматтардың кейбіреулерінің көзіне жас алып жатқанын көрдім. Кейбіреулерінің жаңа сіздердің менеджерларыңызды құшақтап, рахмет айтып, бетінен сүйіп жатқанына куә болдым. Енді мен ойлап отырмын, оның себебі мынау азаматтар көп жыл бойы тұрғын үйге қол жеткізе алмай келді ме екен, әлде жаңағы ипотека төлеп келді ме екен, содан жүгі, айтамыз ғой, мойындағы жүгі жеңілдеп, содан көзіне жас алып жатқан жағдайлар бар, я? Негізінен азаматтардың басым бөлігі жаңадан салынып жатқан үйлерге сұраныс білдіріп жатыр ма, әлде екінші нарықтағы үйлерге ма көбінде? Бүгінгі таңда енді мынау алғашқы қаражаттар, жаңа айттым ғой, 90 мың адамға осы соңғы
оңғының ішіндегі бақша бастап түсе бастады ғой, шындап айтқан кезде, сол кезде бастап түсе бастады. Бұлай қараған кезде, осы зейнета қорынан түскен ақшаны есебін алғашқы нарықтан үй алды, екінші нарықтан үй алды деп әзір айту ерте. Себебі, өздеріңіз білесіздер, ережеге сәйкес, арнайы есепшотқа ақша түскеннен кейін азаматтардың 45 жұмыс күнінің ішінде өзінің мақсатын, яғни сол қай мақсат жұмсайтынын растау керек. Сондықтан бүгінгі таңда әрине үйді рәсімдеп атын алған азаматтар бар, бірақ олардың әлі саны көп емес, сондықтан ондай статистика айтуға болмайды. Себебі ережемен бұл жерде шектеу жасалмаған. Яғни сіз алғашқы нарықтан аласыз ба, я болмаса қайталама нарықтан, яғни вторичный рынктан аласыз ба, ол жерде шектеу жоқ. Сондықтан оны қайсынан жаңа сұранысты көбейтіп тұр деп айту оған әлі ертелеу сияқты. Түсінікті. Енді Жансұлтан мырза, тағы бір сауал. Сержан, бұл сізге де қатысты. Енді халықтың сауалы, иә? Осы бағдарлама дүниеге келген кезде, жазылып жатқан кезде, халықтың тарапынан, яғни ана шектік мөлшер белгіленген кезде, мынандай бір көп талқылау болды, иә? Яғни ол, яғни билік өкілдері ортатап, тағы да бұл бағдарламаны өзі үшін жасады. Тағы да өзінің жаңағы материалдық жағдайын жақсарту үшін жасады, өйткені қарапайым халыққа бұл тағы да қол жетімсіз болып қалды деген сияқты бір пікір туды, иә? Осыған байланысты жауап берілген кезде болашақта бұл шектік мөлшер өзгеруі мүмкін, болмаса қосымша бір бұл заңға өзгерістер енгізіліп толықтырылып отырылады деген сияқты мәселе көтерілді. Дәл қазіргі таңда енді жұмыс басталды, өздеріңіздің тараптарыңыздан мына жерін өзгертуге болады екен ғой, немесе қандай да бір ұсыныстар енгізіліп үлгерілді ма, қазір бар ма жалпы ондай ұсыныстар? Енді біз ұсынымыз Серікжан мырза. Енді баға қатты күрт өспесін деп, және де мемлекеттік және халыққа еңбегі көп болсын деп, біз керісінше бұл программаларды бірінші нарықтағы үйлерге жіберілсін деп ұсынымыз бар. Бірінші нарықтағы, иә. Иә, бірінші нарықтағы. Неге десеңіз, бұл жаңадан тұрғын үй фонды пайда болу керек. Біз керісінше қайтадан екінші нарықтағы бұрынғы тұрғын үй фондын қайтадан сатып, ол ақша қайда жібергенін білмей тұрмыз. Енді бұрын болмаған 19-шы жылы, 20-шы жылы Қазақстан Республикасына 400 мыңнан астам жаңа азаматтарымыз дүниеге келіп отыр. Өйткені сұраныс көп болады. Сондықтан біздің ұсынымыз енді ертеңгі эффективность бұл программаның тиімділігін арттыру, иә? Иә, тиімділігін арттыру үшін ол енді бірінші нарықтағы тұрғын үйлерге жіберу керек деп ойымыз бар. Біз өз тарапынан бағаны өте бір қалыпты ұстауға тырысамыз деген енді мақсатымыз бар. Жақсы, Серікжан мырза, нақтылай кетейін. Сіздердің жаңа айтып отырған құрылыс одағына, иә, ірі компаниялар кіре ме? Ірі компаниялар. Оларға сіздердің сөздеріңіз қаншалықты өтеді, және олар осы бағаны тұрақты түрде ұстап тұруға қандай көзқарас білдіреді? Енді олар қолдап отырады. Біз енді бұл ұсыныс осы кешегі талқылаудан болған ұсыныс болған, және де тек қана ірі ғана емес, орташа және де осы үлкен және ірі компаниялардың бірге жұмыс істейтін олардың субподрядчиктары, сондай сияқты компаниялар, олар да қолдап отыр. Өйткені тұрғын үй саласында қаншама адамдар жұмыс істеп жатыр. Әрине жұмыс болса бәрі болады. Құрылыс саласындағы бір жұмыс экономикадағы жаңадан 5 адамға жұмыс береді. Түсінікті. Жақсы. Жансұлтан мырза, алдыңғы қойылған сауалға байланысты қандай ұсыныс берер едіңіздер, болмаса барлық көңілдеріңізден шыға ма деген сауал? Әрине, бұл бағдарлама басталғаннан алдында жаңа өзіңіз айтпақшы әртүрлі алып қашпа әңгімелер болды қоғамда. Иә, олармен енді бірі келіседі, бірі келіспейді. Бірақ бір нәрсе айтып кету керек, бұл зейнетақы қорында ақша алып отқан азаматтар әрине жұмыс барысында
яғни ашық түрде айлық алып, заңды түрде зейнетақы қорына ақша аударған жұмыс берушілердің азаматтары көпшілігінде, яғни бұл жерде ешқандай жаңағыдай ауқатты азаматтар, дәулетті отбасылар өздерін жағдай жасады деген толықмен келіспейміз. Мен келіспеймін, себебі бұл жерде сол зейнетақы қорына жұмыс берушінің тарапынан уақытында зейнетақы қор аударылған есебімен жиналған мәселелер. Әрине, орташа айлық мәселесі ол да үлкен мәселе, бар мәселе. Сондықтан бұл бағдарламаның өз ойым бойынша әрі қарай жұмыс істеу барысында қазірдің өзінде өзгерістер талап етіп жатыр. Мысалы, ережеге өзгеріс енгізу керек. Осы порталдың өз барысында енді техникалық барлық жағын айтпаған өзінде осы жерде бір мәселе бар. Бүгінгі таңда осы министрлік тарапынан да қайтадан қаралып жатқан. Бұл осы жалпы азаматтарымыз тұрғын үймен қамтамасыз ету мәселесінің ішінде бір мақсат, мысалы, жеке тұрғын үй мәселесін шешу деген соған жұмсауға мүмкіндік бар. Бірақ алайда бүгінгі таңда осы зейнетақы қорынан алатын ақша әр азаматтың өзінің болашағына жинаған қаражаты болғандықтан оның мақсат жұмсалуын қамтамасыз ету үшін қазір механизм жазылған. Жер үй салатын болсаңыз, сіз ол жерге жобалық сметалық құжаттарын дайындауыңыз керек, сәулет жоспарлық тапсырысын жасауыңыз керек. Сондай мәселелер бар, яғни көптеген бір пакет документ жинауыңыз керек. Оның барлығы, егер сіз жерді, тұрғын үй жерін, жаңа мақсаты тұрғын үй салу жерін сатып алмай жатып, ол құжаттарды әзірлеу қиын, және де мүмкін емес, оны ақшаны сіз мүмкін ғой, мүмкін, бірақ ол қазір мүмкін емес. Және де оны жаңағыдай мердігер компанияға келісім жасап ақшаны аударуыңыз керек деген нәрсе. Осы жерде әрине әртүрлі тәуекелдер бар. Бұны енді осы бағдарламаны мақсаттылығын қамтамасыз етіп осындай механизм жасалған, бірақ бүгіннің өзінде осыған жауапты министрліктің мамандары осы бағдарламаны, осы ережені өзгертеміз деп отыр. Себебі осы тұрғын үй мәселесін, егер жеке тұрғын үй мәселесін салуға дұрыс жолға қойылса, бұл да болса да жалпы нарықтағы бағаның тұрақтануына және де көптеген азаматтардың өзінің тұрғын үй мәселесін шешуге мүмкіндік беретіні рас. Түсінікті, рахмет, Жансұлтан Мырза. Мен ойлаймын, біз бүгін пайдалы ақпаратпен бөлістік деп ойлаймын. Сондықтан өздеріңізге шын жүректен алғыс білдіргім келеді. Бізге берілген эфир уақыты осымен тамам болды. Ал енді әр қазаққа айтарымыз, баспаналы болыңыздар. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.